Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз тауықтың төс етінен өте дәмді болып шығатын, дәмі ерекше болатын тағам дайындаймыз. Ол үшін тауықтың төс етін осы видеодағыдай кесіп шығамыз. Бетін осылай бетін ғана кесу керек. Мен бірінші турағаным кішкене қатты кесіліп кетті. Жақсылап тұздап аламыз. Ыдысымызға тұздық дайындаймыз. Соя соусын және лимон шырынын, паприка, қара бұрыш, тауыққа арналған дәмдеуіш және бал қосамыз. Екі-үш тамшы уксус қосамыз. Жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін ыдысымызға ұн салып, жаңағы тауығымызды ұнға екі жағынан жақсылап аунатып аламыз. Осылай ұнға аунатып, қызып тұрған табада майға қуырамыз. Осылай чеснок турап аламыз сақтап. Тауығымыз екінші беті қызарған кезде осылай аударамыз. Аударып алып, чесногымызды саламыз. Содан кейін жаңағы тұздығымызды құямыз. Тәтті қызыл бұрыш, пияз және менде укроп турап алып, жаңағы ақырын отта қайнап жатқан тауықтың үстіне осы көкөністерді саламыз. Салып, бетін жауып, дайын болғанша пісіреміз. Өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.